Ал елімізде коронавирус анықталған адамдар саны күрт артты. Өткен тәулікте осында 268 жағдай тіркелді. Бұл 27-ші қазандағы көрсеткішпен салыстырғанда екі есе көп. Қауіпті вирус әсіресе Шығыс Қазақстан облысында белең алған. Бұл Нұр-Сұлтан, Алматы және Павлодардағы жағдайда басқа аймақтармен салыстырмалы түрде күрделі. Айта кетейік, жыл басынан бері елімізде 111 мың адамнан коронавирус анықталды. Оның 106 мыңнан астамы жазылып шықты. Бүгіннен бастап Алматы облысында карантиндік шектеу шаралары күшіне енді. Қаулы бойынша аймақтағы кинотеатрлар, караоке мен түнгі клубтар, көңіл көтеру орындары, аттракциондар мен бассейндер қызметін тоқтатты. Тағы қандай мекемелердің жұмысына өзгеріс енгізілген аймақтағы тілшіміз Шыңғыс Қалиден тікелей эфирде айтып береді. Шыңғыс, қайырлы күн, тізгін өзіңізде. Рахмет, Жанар. Бүгіннен бастап облыстағы көлік жуатын және жөндейтін орталықтар кешкі 6-ға дейін ғана жұмыс істейді. Жаттығу залдары, ойын-сауық орталықтары 30%-тік, моншалар 50%-тік толтырылым негізінде қызмет көрсететін болады. Ал сенбі, жексенбі күндері облыстағы киім-кешек сататын, тұрмыстық заттарды сататын үлкен сауда үйлері мен тамақтану орындары жабылатын болады. Ресторандар дайын асты тек жеткізіп берумен ғана айналысады. Сала мамандарының бұндай карантиндік талаптарды күшейтуіне коронавирус жұқтырғандар санының өткен аймен салыстырғанда 2 есеге өсіп, 138-ге жетуі себеп болған. Негізінен сырқаттанғандар Еңбекшіқазақ, Қарасай, Талдықорған және Текелі қаласында тіркеліп отыр. Қазір өңірде 300-ден аса адам осы індеттен емделіп жатыр. Соның 120-сы осы облыс орталығында. Олардың бір бөлігі мына біз тұрған жаңадан ашылған, бір апта бұрын ғана жаңадан ашылған инфекциялық ауруханаға ауыстырыла бастады. Ауа қысымының өзі реттелетін заманауи нысанда оларға сапалы ем көрсетілетін болады. Жалпы облыста коронавирус инфекциясының екінші кезеңіне қандай дайындық жұмыстары жүргізілген туралы сұхбат алған болатынбыз, назар аударайық. 5280 орынға 534 ИВЛ аппараттар дайын. Тағы да оттегі концентраторлардың 1070 аппаратымыз бар. Және де 2 айлық запас дәрі-дәрмектерде дайын. Және де тұрақты фондқа 1 миллиард 300 миллион теңге шығарылған. Сол 1 миллиард 300 миллионға дәрі-дәрмектер сатылып алынып, аптекілерге беріледі. Бірақ тегін емес. 100 миллионға сатылып алынған біздің Алматы облысының денсаулық сақтау басқармасыменен дәрі-дәрмектер, ол 5 түрі. Оның ішіне жаңағы жаропонижающий бар, противовоспалительныйлар бар, және де противовирусный препараттар бар. Олардың бәрі тегін біздің социалдық уязвимыларға, халқымызға беріледі. Коронавирус инфекциясының екінші кезеңіне дайындық барысында жедел жәрдем қызметінің жақсартуға жіті көңіл бөлінген. Осы мақсатта 130-дан аса автокөлік, 12 медициналық жылжымалы кешен сатып алынған. Арнайы техника жақын күндері облысқа жеткізілетін болады. Жанар? Түсінікті. Шыңғыс, ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Шыңғыс Қалиден болатын.